Екі күн бұрын Теміртаудағы ArcelorMittal кәсіпорнында тағы да апат болды. Тағы да дейтініміз, былтыр ғана осы компанияға қарасты кәсіпорындарда 45 адам зардап шегіп, 9 адам мерт болған. Ал бұл жолы қайғылы оқиға салдарынан 4 адам көз жұмып, бір жұмысшы ауыр жарақат алды. Оқ жағдай жұмыс істемейтін пешті демонтаждау кезінде болған. Жұмысшылар комбинаттағы цехтардың бірінде ескі пешті бұзып жатқанда төбесі ортасына опырылып түскен. Қазір қайғылы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, комиссия құрылды. Мемлекет басшысы апаттың себеп салдарын анықтап, қаза тапқандардың отбасыларына көмек көрсетуді тапсырды. Айта кетейік, компанияға өткен жылы қатаң ескерту беріліп, қауіпсіздік құрылғылары мен жұмыс істеу жүйесін тезірек жаңалау міндеті жүктелген еді.